Бүгін міне маған посылка келді, 2 посылка. Өзі сіздер шыдай алмай ашып тастадым. Оның біреуі міне сағат. Әйгілі черный. Мынандай сенсорный деп те айтуға да болатын шығар. Көрініп тұр ма? Мына жерінде міне. Маған көрініп тұрған шығар, міне сағат. Сағат шығып тұрады, жанып тұру керек. Оның батарейкасы бар жоқ екенін білмеймін. Бірақ енді қолға әдемі тұрады екен. Бұл сағат где-то бір ай жарымдай жүрді. Батарейкасы бар жоқ артынан сіздерге көрсетемін, бірақ ашып қарау керек, батарейкасы бар ма екен, жоқ па екен. Келесі посылка ол тортница, яғни торт кесетін екі құрылғы, оның біреуі заказ екен, біреуінің заказы. Мына құрылғыны алып, бір тортқа тақап, бүйтіп, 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 салады да көтере қояды. Мына енді бір слишком кішкентай сияқты. Бірақ ана кесіп отырғаннан жақсы шығар, ол удобно, ыңғайлы. Өкінішке орай коробкасы жоқ, коробкасы болатын шығар деп едім. Оны енді бір әдемілеп бір қаптап беруіме болатын шығар. Мына жағы кішкене қалың да, көріп тұрған жай, мына жағы кішкене пышақ сияқты өткірлеу, кесуге ыңғайлы болсын деген. Мына да тоже әдемі істелген. Егер осындай сағат пен осындай тортница алатын болсаңыздар, ссылканы астына қалдырамын. Сол арқылы аласыздар. Рахмет, сау болыңыздар.